Менің атым Баухан, үйдегілер Нурик деп айтады. Жасым 2013-те, жылым 8. Жаман қатты кісі екен, иә? Е, жасы шынымен де 2013-те ме? Ей, номер екінші қатысушы, бастаңыз. Менің атым Жанболат, жасым 11-де. Акиматта жұмыс істеймін. Таңғы асқа жұмыртқаның сарысын жегенді жақсы көремін. Шикідей. Е, акиматқа танысымен кірген сияқты ғой. Ей, екеуің неғып сөйлей бересіңдер? Үшінші, бастаңыз. Мен Дикий Данияр Дарабоз, Дикий Данияр Дарабоз. Ей, дарабоз боласың ба, парабоз боласың Ей, өзіңіз таныстырыңызшы. Менің атым Аружан, жасым 11-де. Менің өзімнің TikTok хаусым бар. Е, TikTok хаус деген не бәле? Ол тиктокерлердің үйі. Е, көп балалы аналар өзі үй ала алмай жүргенде какой-то бір тиктокерлердің үйі бар екен ғой. Қоясың ба, жоқ па? Төртінші қатысушы, бастаңыз. Йо, менің атым Аяна, менің жасым 10-да, күндегі мен пол сүртемін, үй жинаймын. Мамам қинай жібереді, жұмсай береді, жұмсай береді. Е, неғып жылаватсың? Көзіңе посуда жуғызады. Е, қойыңдаршы. Бесінші қатысушы, бастаңыз. Менің атым Аққайдан, жасым 7-де болды. Менің атым Жанет, жасым 12-де. Ей, мына жерде спискада бес адам тұр ғой. Ей, сіз кімсіз? Мені Нұреке жіберді. Есіміңіз кім? Таныстырыңыз. Артық сұрақ қоя беріңдер, шаршап тұрмын өзім. Ей, мынау кісі ғой. Сен біз үшін келдің ма не кастингке? Ей, спонсордың қызы ол. Ей, жаным, жаным, ке, ке, отыр, ке, төрлет жерге ке. Қош келдің біздің кастингке. Құттықтаймыз, сіздер барлықтарыңыз кастингтен өттіңіздер. Уақыт созбай, бүгіннен бастап съемкаға түсеміз. Дайындалыңдар, начали! Е, салам, Шолқан. Ар жақта бір дело шығып тұр. Кеттік. Болды, кеттік, кеттік. Тез келсе болар еді ше бір. Не болып қалды, қарындас? Ана талдың үстіне мысығым тұрып қалды. Қарындас, біз ондай мелочь заттарға басымызды ауыртпаймыз. Сау болыңыз. Ойбай, мелочь деп қояды. Сонда талдың үстінде піл тұру керек па? Екінші эпизод, бастаңдар! Начали! Билаши сатам, билаши. Билаши сатам, билаши қаншадан? 200 теңге. 2 теңге неғып қымбаттап кетті? Қазір доллар қымбат 5 теңгеден, қазір ұн қымбат, картошка қымбат. Е, басымды ауыртпай, кетші бар. Басымды ауыртпай, кетші бар. Кетші бар. Саламатсыз, әпше. Билаши қаншадан? 2 теңге емес, 200 теңге. Ненің етімен, әпше? Не қыласың, ненің етімен екен? Сен бәрін жей бересің ғой. Адам етінен. Ойнап айтам, мысықтың етінен. Жақсы әзілдейді екен, ә? Екі берші, әпше. Мә, ал. Рахмет, әпше. Бүгінге сауда бітті. Е, сендер менен нөмір сұраған жоқсың. Е, тоқтаңдар, е! Е, тоқташы, ана тұр маленько ұқсамай ма? Ей, жоқ, жоқ, маленько емес. Е, тоқтаңдар! Е, тоқташы! Мен саған не жоқ, ұстар. Е, міне қолға ашыңдар! Ой, қорқақ! Е, қорқақ кетіп қалды. Е, тоқтаңдар! Е, сендер осындай екенсіңдер ғой. Е, неғып айқайлап жатсыңдар? Ақшасын төлемейсіңдер ма? Е, сіз маньяк емессіз ба? Е, қандай маньяк? Жаңағы кастингке өткен мен ғой. Е, режиссер, саған не жоқ? Айтпайсың ба? Е, болды. Басқасын түсіре беріңдерші. Е, мә, мен неғып қашып жүрмін? Біз қайдан білейік? Өзің ғой қашып жүрген, өзіміздің алдымызға түсіп алып режиссер. Жанель, Сіз мені қайдан танисыз? е, мен бұл класстасың. Танымайсың ба не? Шынымды айтсам, танып тұрған жоқпын. Е, қалай сен мені танымайсың? Ергеш.